Енді мектеп оқушыларын мезі қылмай демалыс күндері үй тапсырмасы берілмейді. Ал ұстаздарға түсетін оқу жүктемесі азаяды. Еліміздің бас мұғалімі білім жүйесін оңтайландыру мақсатында осындай бірқатар өзгеріс енгізбек. Төртеу түгел жиылып, 4 сағат сарапқа салған мәжілістегі мәні зор мәселе жайында Аслан Қаженов айтсын. Баласын тезірек балабақшаға бергісі келетіндер пара ұсынуға дейін барады. Осының алдын алу мақсатында балабақша кезегі республика бойынша ортақ бір жүйеге біріктіріледі. Баяндамасын осылай бастаған Ерлан Сағадиев сәбиге жолдама беру енді электронды үкімет негізінде автоматтандырылатынын айтты. Бұған қоса соңғы кезде пікірталасқа арқау болған электронды күнделік жайы да сөз болды. Министр интернет болса болды, ешқандай қаржыны қажет етпейтін теңдессіз жоба деп мақтады. Бірақ депутаттар бұл пікірмен толық келіспеді. Интернет арқылы бір толтырамыз, қағазбен күнделікті екі толтырамыз. Осының қажеті қаншалықты және неге ата-аналарды, балаларды осыған мәжбүрлейміз деген. Осыған жауап берсеңіз. Күнделік өзі мұғалімдерге арналған. Енді мұғалімдер интернет болмаса, оның күнделікті кіші толтыру жұмыстарын керек болмаса, оларға ешкім мәжбүр деп нетіп отқан жоқ. Ол міндетті емес дегеніңіз? Міндетті емес. Бұған қоса, бүгінде ата-аналар мен педагогтардың қарауына тасталған бір жауапты мәселе бар. Ол үй тапсырмасын азайтуға байланысты. Әрі демалыс күндеріне мүлде тапсырма бермеу жайы. Оған қатысты нақты шешім алдағы уақытта айтылады. Ал талай ұрпаққа әріп үйретіп, талай ғалымға тәлім берген әліппені қайтару керек. Депутаттар осылай деп, бірінші сыныптағы сауат ашу пәніне қарсылық білдірді. Әліппе деген сөз символикалық, бейнелі атау. Ол менталды атау, ол сенің қаныңа сіңісті болған атау, ол Ахмет Байтұрсыновтардан келе жатқан атау. Бүкіл интеллигенцияның талапы, зиялы қауымның талапы, сауат ашу дейтін сөздің аты мен оның атауын құртыңыз да әліппені бізге қайтарып беріңіз. Қысқасы, әліппе қайтып келетін болды. Үкімет сағаты аяқталысымен асыққан министрден біз осындай жауап алып үлгердік. Тағы бір қуанышты жаңалық, елімізде мұғалімдердің жалақысы көтерілуі мүмкін. Ерлан Сағадиев ол үшін жылына 88 миллиард теңге қажет дейді. Аслан Қаженов, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24, Астана.